Төтенше жағдайлары комитетінің мәліметіне қарағанда, қазір Қазақстандағы 5 облысты тасқын су басқан. Ауа райының күрт жылынуына байланысты Қарағанды, Ақмола, солтүстік, шығыс, сондай-ақ Павлодар облыстарында жағдай қиын. Мәселен, Қарағанды облысында 30-дан астам ауыл су астында қалды. Қазірде бұл аймақтан 560-тан астам адам қауіпсіз жерге көшірілген. Ақмола облысында да 13 елді мекен қар суының зардабын тартуда. Ал шығыс Қазақстанда 2 ауданда ағыны қатты қар суы басты. Қазір ол жаққа 40 арнайы техника жіберілген. Сондай-ақ солтүстік Қазақстанда да жағдай мәз емес. Бұл аймақта 6 аудан тасқын суға тосқауыл бола алмай отыр. Дәл осындай төтенше жағдайдың алдын алу үшін республикалық бюджеттен 6 миллиард теңгеден артық ақша бөлінген екен. Айта кетейік, әр облысқа 9 бірліктен арнайы тікұшақ бөлінген, олары күн сайын көкке көтеріліп, қауіпті аймақтарды қадағалап жүр.